Жалғастырамыз. Көп жағдайда жақындарымыз немесе көршілеріміз бір дүние алатын болса, бізге ең алғаш қызғаныш сезімі келеді. Сонымен сондай жағдайлардың бірі. Ана, сәндіктердің нені барып келдің ғой? Баласы су жаңа көлік алыпты. Қош? Құтты болсын айтып келдім, я. Ол көлік алып тұр, жазда үйін ремонттады. Есіне алған магазин соқты, бір-бір айфон алып берді. Так, бұлар бірдеңемен айналысып, наркотикпен ба, бірдеңемен айналысып. Қош? Не сен осы бір жамандық шақырасында отырасың? Байса қазақ байы батыр. Олар сен құсап жатыр ма? Күбінің бетінде бала-шағасы бәрі жұмыс жасайды ғой. Айналайын біліп отыр ма? Азаннан кешке дейін олар үйінде жатып, бірден істеп отыр, бірден сатып айналысып отыр. Түбіне барып зерттеу керек аналарын. Әпсана бір жан. Әй, қош. Немене бәле? Жұрттың бәрін көре алмайсың. Осындайын шаршатып бітіріп барасың. Сен олар жақтап, бірден бергіш бер, сен де айналысып сатып жүрсің. Бергіш бер.